Кездер ай ерке бұзып, ойнаған асық тезіп, топ болып суда жүзіп ай. Қортмайын апам сөзі, қымызға атам қызып, ауылда өмір қызық ай. Еділжан, тұра қой балам. Еділжан, Еділжан дейм. Мынау ерте тұрған еркектің арасы артық, ерте тұрған әйелдің қалай бір жағы. Ерте тұрған әйелдің түстен кейін ұйқысы келіп жүреді. Ата, кішкене ұйықтап алайыншы. Сосын кешкі асқа даусы ащы қораз бермес пе? Соны сойып жеп қояйықшы. Дұрыс айтасың. Қораздың етін жесең, ерте тұратын боласың. Анау жылқы жеп өскен қазақ қайсар, текті, мінезді болған. Ал қой момын жануар, қонақ қойдан жуас деген де бар. Міне көрдің бе, осы қасиеттердің барлығы біздің бойымызға ішкен асымыздан дарыған. Сонда мен балық жесем, Посейдон болып кетем бе? Иә, егер де үйрек жесең бар ғой, ұшып кетесің, ұшып. Жүре ғой балам. Еділжан, тұра ғой құлдым, таңғасың соқ қалды. Ана саған деп қуырған жұмыртқаны атаң тауысып қоятын болды. Келі ғой, кел. Ой, бай алла. Еділжанымыз келіп жақсы болды ғой. Иә. Ей, айтпесе екеуден екеу, тұнжырайып отырушы едік. Қартайған шағымызда жанымызға медеу болды. Саған да көмектесіп жүр. Әй алла, немере тәтті деген осы екен ғой. Ә, несін айтасың? Бүгін Еділжанның ұйқысы қатты ғой. Шаршап жүрген жоқ бүгін. Оған бірі қой бақтырып жүр дейсің бе? Ой, ойын баласы шаршаушы ма еді? Әй, сонда да мен бар боятып келейінші. Сөйтші. Thank you.
Қазақ еліне бір балық. Тұр-тұрдан қабар келсе, ұйқыдан маза қашады. Еділжан, бір екі үш, қазір менің балам атып тұрады орнынан. Бір сарбаз әскерден қашып кеткен сияқты. Аманбыз, аманбыз, айналайын. Кел абай. Анам сіздерге сүтке жіберген еді. Кеше бұзау еміп қойған. Қады? Ей, айналайын. Үйіңнен бұдан көрі үлкенде ұлыс табылмадым ба? Апаңа апарып берейін. Апаң сүт құйғанша, сен біздің Еділжанды шақырып келе қой, шырай ма? Бұлай өзенге қарай кеткен қоқсайды. Тура әзімен жүрсең табасын. Жарайды да. Таң атпай, балық туралы әңгім айтып еді. Еділ, Еділ, сен жаратын болғансың ба не? Яда, саған айттым ой бүргіні жүзіп көрсетемді. Сен сонда қалай батпай тұрсың, қайықтар құсап? Қайық емес, кемеде. Мынау қайдан шықты тағы? Қазіргі адамдар жан жақтарына қоқыс тастайтын болған. Су ішкен құдығыңа түкірме деген. Тура, атаң сияқты сөйлейтін болсың ғой. Шайыңа да қойдың майын салып ішіп жүрген шығарсың. Атаң шақырып жатыр, тез келсін дейді. Кеттік кеме. Сен бара бер, мен артыңнан барам. Жоқ,
Үлкендер шақырған кезде тез келу керек қой, оларды күттіруге болмайды. Кеттік. Жоқ, сен бара бер, артыңнан қуып жетіп олам. Жарайды, бірақ тез кел. Еділ, қолыңа не ұстап алғансың? Әлде тағы бірдеңе қиялдап жүрсің бе? Бұл басында үйден шыққанда күрек болған. Сосын үйімнің алдына айдаһар пайда болып, мына алысып жатқанда тістеп алып еді, айырға айналып кетті ғой. Иә, бөс өтірігіңді. Ол қарлығаштың құйрығы ғой. Бәрібір емес пе? Екеуіне де айдаһар кінәлі. Саған суға түскенін ап қалды ма, әлде өзеннің суы тәтті ме екен? Енді өзеннің суын ішпеспін. Атамның бәкісі сияқты бүктеліп жат дейсің ғой тағы. Рахмет. Шалғынбай, шоколад жемейді деп кім айтты саған дедім ғой. О, міне, балықшылар да келді. Әй, жандарым. Айырға акула түсем екен. Балық берме, қармақ бер деген осы екен ғой. Әй, құлыншағым, ай менің. Ата, сіз осы қазақсыз ба? Ендіше, мен ғалым шардан түсіліп бедім. Атам қазақ, атамның аталары қазақ. Онда неге кейдік? Түсініксіз сөздерін сөйлеп кетесіз? Оны несі түсініксіз? Мақал сөздің мәйегі дейді. Әні тағы, мәйек деген не ол? Ой, апасы, мұны балаңа түсіндіріші мәйектің не екен? Әй, сендердің мәйек сәйектерің уақытым жоқ. Мен қазір ана кір жинайын деп отырмын. Әже, сонда жуылған киімде кір, кіргенде кір. Не болып кетті өзі? Әй, оны атаң түсіндіреді. Әй, жарайды, ана кіріңді білмеймін. Мәйектің не екенін түсіндірейін. Мынау жас төлдің ұл табарынан алынып, сүттен ірімшік дайындауға пайдаланатын ұйытқа. Өзі мынандай доп-домалақ болады. Ана жас төл жаңадан уыз емгенде ағзасына сіңіп, мәйек пайда болады. Яғни көк сүтті құнарландыруға көмектеседі. Ал мақал деген сөзді құнарландырады. Енді түсіндің бе, балам? Кішкене ғана түсіндім, ата. Анау әйсереге көмектес жараймы? Шелегін көтерісіп, үйіне дейін алып бар. Өреді, ата. Кеттік. Өй, жандарым, ау сол. Қане. Жоғар қара. Оңға. Солға. Болды. Ананың айтқанын тыңда жарай ма? Райхан, саған рахмет. Сені біздің ауылға құдайдың өзі жібергендей. Ой, ол не дегенің? Бұл біздің міндетіміз ғой. Сосын қолдан келсе қанеке. Қазір тоқта бір минут. Орамал тон болмайды, жол болады дейді ғой. Ой, қой. Жоқ, алшы. Қайдағын жасамаш. Райхан, алшы. Жоқ, жоқ, мен айттым ғой, бұл менің жұмысым. Сосын әр үйден осылай орамал жинап жүрсем. Бұл күнде дүкен ашып алмайын ба? Сен бұны тойға алып қой. Қоржын тіккен кезде өзім сұрайым. Баланың жағдайы қалай? Баланың жағдайы бір қалыпты. Бірақ алаңдататын бір мәселе бар. Иә. Бақытқа басқа балалармен араласу керек. Сосын анау ұялы телефон, мобильші. Иә, мен де осы нәрсе алаңдатады. Ол даланың ойындарына мүлдем қызық. Бірақ мен амалын қарастырып жатырмын. Иә. Бақытты ұяң жігіт. Сен уайымдама. Уақыт келе бәрі реттеледі. Мен де көмектесетін боламын. Негізі бақыт талантты.
Өте талантты бала. Жарайды, жақсы. Жақсы. Кеттім.